Бүгін Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың туған күні. Мемлекет басшысы 71 жасқа толды. Президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәлидің мәлімдеуінше Қасым Жомарт Тоқаев үшін бұл әдеттегідей жұмыс күні. Ол жұмыс орнында қызметін атқарады. Атаулы датаға орай ешқандай іс-шара жоспарланбаған. Мемлекет басшысы бұған дейінгі жылдары да осындай ұстанымда болған. Ресми мәліметке сүйенсек, Қасым Жомарт Тоқаев 1953 жылдың 17 мамырында Алматы қаласында дүниеге келген.